жалғастырамыз. Қыр мен Ресей арасын жалғайтын көпірді жару терроризм. Оны Украинаның арнайы қызметі жасады. Ресейдің тергеу комитетінің жетекшісі Александр Бастрыкинді қабылдаған Путин осылай деді. Қазір жарылыс болған жерде көлік нөпірі пайда болды. Жолынан қалғандар не әрі, не бері өте алмай дағдарып тұр. Осы жағдайға қатысты комментарий жасаған ақ үйдегілер Путин бұл соғысты өзі бастады. Енді өзі аяқтауы керек деп қысқа қайырды. Естеріңізге сала кетейін, өткен сенбіде Қырым көпірі арқылы өткен пойыз жарылған болатын. Это теракт, направленный на разрушение. Бұл Ресейдің аса маңызды инфрақұрылымын жоюға бағытталған террористік акт екеніне күмән жоқ. Оны жүзеге асыруға тапсырыс бергендер Украинаның арнайы қызметі.